Алла абай облысының аягөз қаласы жылусыз отыр Шақырға жылу 16-шы қазан күні берілгенмен бір сағаттан кейін өшіп қалған қазір қаладағы бірнеше көше мен үш мектеп және бір бала бақша жылусыз отыр қазір біздің тіршімі сол қалада жүр толық ақпаратты кешкі жаңалықтарымызда жан жақты таратамыз өзімнің бес балам бар үй деген суық дірде дірде етіп балалар онлайн сабақта садикке берейік десек не садикте де жылу жоқ бүткіл жердің бәріне не күн суытқан кезде бәрін қазып ә, көрінген жердің бәрі міне труба не сұмдық жаз бойы не істейді сонда тура күн, ә, күн суытып қыс басталатын кезде не халықты әуреге салып қояды